пандемия өнерге тұсау емес карантиннен шыққан театрлар жаңа маусымға сақадай сай сиясы кеппеген қойылымдар санын көбеткен. ал қашықтық актерлердің дайындығына кедергі болмаған Көрімен мен әртістердің бір бірін сағына қауышқаны соншал қойылым билеттері де бір ай бұрын сатылып кеткен театрлардың карантиннен кейінгі тынысы қандай мерей мұратханқызы баяндайды еліміздегі театрлар жаңа маусымын ерекше толғаныспен бастады сүйікті әртістерін онлайн ғана көріп келген көрерменнің де сағынышында шек жоқ карантинге дейінгі қым қуыт қазір түстей көрінеді қойылымдар саны бұрынғыдан үш есе аз кірістің қомақты бөлігі қысқарған алайда ұзақ үзілістен кейін халық пен театр бір бірін жатсынбады соның айғағы болар елордадағы орыс театрында қойылым билеттері бір ай бұрын сатылып кеткен халықтың сұранысы өте көбейіп келе жатыр театрға біз ойлаған едік адамдар қорқа ма келмей қала болмаса жаңағы билет сатылым төмен түсіп кете жоқ оған қарап ватқан жоқ себебі халыққа мынау өнермен тірі байланыс жасау керек сияқты осы қажеттілікті театр өтей алады пандемия өнерге тұсау емес оған музыкалық жас көрермен театрының ашылуы дәлел шымылдығы абай тоғжан премьерасымен түрілді Шақарым жайлы қойлымда көрірменге тарту етілмек форматы бірегей театрда Бергайт Жанов, самал еслямова аян өтеп берген сынды өнер елері бой көрсетеді жаңалық бұлған емес әртістеріміз карантинді текке өткізбеген шеберлігін шыңдап өнердің тың түрін игеріпті нүркен өтеулов жан спектаклін қойды жалғыз өз ғана ойнайды ә, тілектес мейрам халық мынау майдангер әні деген спектакль қойды ролан сейсенбаевтың шығармасының негізінде алматыда ә, фархат молдағали ә, асан әлі әшімовтің күнделігіне арналған менің жанрым күнделік деген менің өмірім күнделігкі атты бір адамға арналған бір көрерменге арналған ә, шағын камералық спектакль қойды бір сағаттық сондықтан бұл өз кезегінде өнердің өзгеше бір қырларын ашуға көмектесті әрине көрерменмен араласқаннан тікелей онымен байланыс орнатқанға ештеңе жетпейді жарты жылдық үзілісте әртістер жаңаша ой қорытып көзқарасын өзгерткен олардың өмірге өнерге деген махаббаты еселене түскендей аи театр оныншы маусымын шымылдығын дәл осы қара шаңырақтың сахнасында осыдан бір апта бұрын ғана төрт ақ бұрын ғана біз бір апталық қылып өткіздік екі жаңа премьерамызбен өте сағынысып қауыштық өте сағынысып қауыштық деп айтудың өзі тіпті мен сөз жеткізіп айта алмайтындай дүние өйткені арадағы көрерменнің де соншалықты сағынғаны кәдімгі шыбынның ізің естілмейді әр сөзіңді сөздей ойыныңды ойындай ойында, қабылдап жұтып отыру көрермен ол шөліркеп қалғандығын білдіреді қашықтан жұмыс деген әртістердің бәріне жалақысы уақытылы төленіп тұрды жұмыссыз қалғандары жоқ ал онлайн дайындықтар кәдімгі дағдыға айналды бастысы жаңа маусымда көрірменді айрықша премьералармен қуантады мерей Ратханғызы ерзат зайтхан хабар 24.